14 жасқа толған балаларға арналған. Армысыз ағайын, Маңғыстау арнасының эфирінде халықтық бақылау хабары. Жалпы өңірде жыл басынан бері 238 өрт оқиғасы тіркелген. Өрттің шығу себептері көп. Мәселен, бірі тұрғын үйлерде тіркелсе, енді бірі көлікте болған. Осындай оқиғалардың алдын алу мақсатында төтенше жағдайлар департаментімен бірге Мұнайлы ауданының аумағында рейдтік шаралар өткіземіз. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті жылу беру маусымында өрттің алдын алу мақсатында тұрғын үйлерге рейдтік шаралар жүргізеді. Бұл жолы төтеншеліктермен бірге жергілікті атқарушы орган өкілдері, жауапты мамандар мен еріктілер де бар. Тік тұр. Назар ортаға. Полковник Бұрза, гарнизон жеке құрамы үгіт насихат жұмыстарына сапқа тұрғызылды. Баяғы тұрған полковник Алексей. Республика бойынша акция жүріп жатыр. Әр үйге қауіпсіздік, улы газдан сақ болыңыздар деген сол себепті бүгінгі таңда міне осыған дейін басталып кетті жалпы осы шара. Бірақ бүгінгі күні ауқымды барлық қалалық, аудандық деңгейде өткізіліп жатыр. Сол себептен қазір шығамыз барлығымыз, әр жерге бөлінеміз. Бөлінген өздері әркімнің өзінің группаларының өздерінің бір баратын мекенжайлары бар. Сол жерлерге барып түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Ең басты мақсат біздерде тұрғындарымызға өрт қауіпсіздігін сақтау, соны түсіндіру. Егер өрт бола қалған жағдайда, бірінші әрине сол өрттің алдын алу, содан кейін өрт болған жағдайда соны іс-әрекетті түсіндіру, қалай ол өртті сөндіру керек, тағы сол сияқты. Енді одан бөлек газ құбырларының заңдылығын, қалай дұрыстығын түсіндіру, қазандықтарды бөлмелеріндегі жаңағы артық заттар, жанғыш заттар, солардың болмауын, соның барлығын түсіндіру жұмыстарын жүргізулеріңіз сұрайым. Енді барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Жүргізу барысында тұрғындармен әдеп кодексін сақтауларыңыз сұрайым барлықтарыңыздың. Кішіпейілділікті танытуларыңыз сұраймын. Егер сол жерде орындалатын мүмкіндік болса, қандай да бір кемшіліктер анықталған болса, орындалуға мүмкін болса, сол жерде орындауға кеңес беремін. Бастап отырмыз Мұнайлы ауданы Батыр селолық округінің үйлерді. Енді осы үйлерге тұрғындарға біздің барлық тұрғындарымыз, облыс тұрғындары, қонақтарына осы қауіпсіздікті сақтау туралы түсіндірме жұмыстар, үгіт насихат туралы барлығын айтып түсіндіреміз, жүргіземіз, көрсетеміз. Енді одан бөлек жергілікті атқарушы органдардың қазіргі таңда жыл сайын қаражат бөледі осы әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға, жағдайы төмен отбасыларға, солардың үйлеріне осы газ, табиғи газды, газ талдағыш дейміз, енді газ анализатор дейміз, оның ішінде датчиктер бар, соларды қондыру мәселесі. Енді осыған дейін мысалы біздердің осы жергілікті атқарушы органдармен бірігіп атқарған нәтижесінде осы облыс аумағында 9000-ға жуық осындай газ талдағыштар орнатылып келді. Бүгінгі таңда да осы биылдың өзінде 1300-ге уже алынды. Соның бастамасы уже басталып кетті. Қазіргі таңда өздеріңіз көресіңіз қазір барып. Енді одан бөлек ол қазандықтардың ішін қараймыз, газ плиталарын қараймыз. Осы Қазтрансгаз аймақтары төтенше жағдайлар департаменті бірігіп сол қазандықтардың дұрыстығын, заңдылығын және ол қолдан жасалғанын болмау керек, соның барлығын түсіндіріп айтамыз. Қазір міне өздеріңіз көресіз, куә боласыңыздар. Соны бірге барып көрейік. Жылы Батырға қоныстанған Светлана Қалибаеваның айтуынша, ауылға газ тартылған кезеңнен бері төтеншеліктер ұдайы тексеру жүргізеді. Ал бүгін төтенше жағдайлар департаментінің басшысы Мұрат Мұханов арнайы келіп, өрт қауіпсіздік шараларын түсіндірді. Мамандар газ талдағыш құрылғысын орнатты. Батырда 16-тан бері қарай тұрам. Осы мен көшіп келген жылдар газ келді. Бүгін енді бізге
қондырып беріп атыр, жаңа несін. Дәлшік қондырып беріп атыр. Қалай сақтайсыз өрт қауіпсіз? Өзіміз жақсы сақтаймыз, өшіріп қоямыз жоғарысынан. Ар жақта бәрін енді естіп атырмыз ғой, қайта сондайды айтып алдын алып жүреміз енді арқашанда. Ешкім болмағанда бәр жерді өшіріп кетеміз. Енді келіндерім бар, енді солар енді адамсыз болмаймыз енді біздер. Енді адам жоқ кезде өшіруге неге өшіріп кетеміз ғой жалпы. Газ айтып жақсымыз ғой енді былай жанып кетсе, не қылып кетсе. Датчик енді өзі өшіріп тастайды деген енді. Естіп отырмыз ғой енді онда. Иә, сау болсын, әкімшілікке сау болсын, әйтеуір қондырып беріп отқан. Бұл газ талдағыштар егер қосып істеп тұрса, қандай да бір ақау болатын болса, бұл өзі автоматты түрде газды келуін тоқтатады. Сосын уже ары қарата жаңағы РЦКУ бар, соларды шақыртып, ар жағын жұмыстан алсыңыздар. Енді одан бөлек қазандықтар бар, котел дейміз ғой біздер. Соларды қараңыздар, ішінде енді ол бөлек тұр ма сізде, или осы үйге ішінде ма? Сыртта ғой да? А, үйге қосылып салынды тұр. А, бөлек тұр ғой. Е. Енді соны қараңыз, егер жабыстырылып салып тұрса үйге, үй мен қазандықтың арасындағы жаңа қабырға бар ғой, стена дейін. Солардың тесіктері болмау керек. Соларды қараңыздар, егер тесіктер болатын болса, жаңағындай бір қазандық сөніп қалған жағдайда, жаңа газ, жаңа тесіктермен үйге келуі мүмкін. Сол себепті түнде ұйықтап жатырғанда, мысалы, сол газдан уланып қалу, ондай себептер біздің облысымызда да тіркелді, болды. Сондықтан солардың барлығын қарап, немқұрайлы қарамауыңызды сұраймыз енді соның барлығы. Енді әркім әрине біздердің міндетіміз түсіндіру, айту, жеткізу сіздерге. Бірақ жаңағындай әркімнің өмірі енді өзінің қолында ғой. Сондықтан соған дұрыстап қарауларыңызды сұраймыз. Но қазір закрытый положение дейді міне. Жабық тұр міне. Міне. Мынан бүйтіп тартасың. Сонда мынау ашылады. Түсіндіңіз бе? Ертең мынаны бүйтіп жауып қой, ойбай білмеймін деп не түсірмеңіз. Мынаны бүйтіп аша қоясыз. Бірінші мына жапқанда бірінші тексересіз, не шақырасыз. АДС-ті 104 шақырасыз, келіп қарап береді. Если АДС-тің жұмысы болмаса, бізге заявка береді. Біздер келіп қарап не береміз, бәрін қосып береміз. АДС просто келеді де давление үшін өлшейді. Қандай давление болды? Давление келіп тұр не ме? Қандай себеппен келіп тұрған? Егер осы QR-ға телефонда келсеңіз, осының ішінде барлық видеолары бар, түсіндірме жұмыстары бар, жаңа өрттің қалай алдын алу керек, егер өрт болған жағдайда қандай іс-әрекет жасау керек, соның барлығы осы жерде көрсетілген. Осыны үйдегілерге, барлық балаларға көрсетулеріңіз сұраймыз. Кішкентай балаларды да қараусыз қалдырмауыңыз сұраймыз. Енді мына өрттердің мысалы себебіне келетін болсақ, жалпы өрттердің басым көпшілігі осы электр құрылғыларынан келеді. Сол электр құрылғыларын дұрыстап қарап, көп затты қоспай, сосын жаңа бала бар кезде қараусыз қалдырмай, енді бала деген білесіз ғой, жаңа отпен абайсыз ойнауы мүмкін әртүрлі. Сосын жаңағы шырпы дейміз, оттық дейміз әркімнен, соны бір жоғарға қою, баланың қолы жетпейтін жерге қою, тағы сол сияқты. Сондай жаңа өрт қауіпсіздік ережелерін сақтауларыңызды сұраймыз. Жаңағындай тағы деген келесі жылда барып жаңағындай үгіт насихат түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз ғой. Сонда барсақ жаңа мынау ажыратылған былай сөндіріп тастағанда бәрін. Сол себепті ғой айтып жатырғанымыз жаңағындай. Сөндірмеңіз, бұл не пайдасы сіздің қауіпсіздігіңіз үшін өте маңызды. Сол үшін қойылып жатыр ғой енді. Ең бастысы адамның қауіпсіздігі үшін. Осылайша мамандар тоқ көзіне бірнеше құрылғыны қоспауды, ақау бар электр кабелін қолданбауды, бөлмеде темекі шекпеуді, пеште тұрған газды қараусыз қалдырмауды ескертті. Ал тұрғын үйлерде газбен уланудың алдын алу үшін жылыту қазандығы тұрған жерге газ талдау датчиктерін орнату дейді төтенше жағдайлар департаментінің мамандары. Мен қазір істеп тұр. Ол іш шыққан жағдайда, ол іш шыққан жағдайда шырылдап, шүйкілдейді. Мынау қазір пробный испытательный өзі жасап жатыр. Осы шырылдаған кезде осы енді мына артық заттардың барын алып тастаңыздар. Себебі ертең мына жылыту қазанын жылытасыз, өздеріңіз де кірген кезде ыңғайсыз тудырады. Мынау пакеттердің барлығы балқып жанып кетуі мүмкін. Бұл да угарный газға мынаған ис беруі мүмкін. Сол себепті уақытында қарап тазалаңыздар. Енді жылыту маусымы кезінде күнде отоплениені таңертең кешке қарап тұрған жөн. Себебі мұзатқан кезде бұл угарный газға алып келеді барлығы. Өрт қауіпсіздігін сақтау осы жадынамада барлық нелер
нұсқамалар барлығы түсіндіріліп жазылған. Және де қазіргі таңда барлығы Instagram, Telegram социальный сетке байланысты камераңызда мына жерге видео жүктеңіз. Осының ішінде барлық бүкіл Маңғыстау облысы бойынша, Мұнайлы ауданы бойынша барлық ақпараттар, өрт кезінде не істеу керек екен, тоқ көздерін халықты қолданбау және газ пештерін қараусыз қалдырмау барлығы осы жерде түсіндірілген. Сол қазіргі күйдегі балдарға да ағайындарымызға да осының барлығын жіберіп түсіндіріп жалғастырып айта берсеңіз болады. Жоғарыдан тартып берді өздері. Рахмет, сау болсын бәрін. Жасап жатыр ғой, әйтеуір келгелі жаман емеспіз, Құдайға шүкірміз. Біздің балдары келіп газге жаңағыдай үш өтмей орнатып кетіп жатыр да сигнализация. Рахмет, сау болсын. Үйіміздің қауіпсіздігіне, несіне, аманшылығына. Балдарға отпен ойнатпаймыз. Сол өзім үйде болам, көбіне өзім бармын үйде. Бұлай-бұлай кетпеймін, балдарға қараймын. Барлығына айтып отырамыз, кірген шыққанымда өзім бұлай-бұлай садикке кетіп баратқанда өшіріп кетеп айтып. Биыл анандай несін неғылып беріп майлап, неғылып та шөтшінелерін бәрін майлап беріп кетті өткенде. Айтып жылда келеді. Барлығы жақсы, қондырдық. Істеп тұр, жасап тұр, жігіттер жыл сайын жаңағы қондырғыға тексеріп кетеді. Сигнализатор қойып кетті міне, жаңағы газ қауіпсіздік, жаңағындай мынандай газдың иісі шықса, не қылса сол адамға белгі береді. Қойып кетті міне жігіттер әкіметтің атынан дейді міне, сау болсын, рахмет. Сол барлығы айтылған не бойынша қондырғылары бар, қауіпсіздік не қылатын, сақтайтын. Дымоход бар, тартып тұрады, есі иіс шығып алса ондай не жоқ. Міне отдельно мына үйден ешқандай үйге мына жатын бөлмелерге қатысы жоқ, барлығы жасалған. Жалпы Мұнайлы ауданы аумағында жыл басынан бері 44 өрт оқиғасы тіркелді, оның 28-і тұрғын үйде болған. Бұл көрсеткіш былтырмен салыстырғанда 20%-ға көп, ал қалған пайызы автокөліктердегі өрт жағдайы. Оның көп бөлігі өрттің себептері тоқтың қысқаша тұйықталуынан және кішкентай балдардың сіріңкемен ойнауы және де қазандықтарды қараусыз қалдыруынан тіркеліп отыр. Осы сәтте біздің мақсатымыз тұрғындардың өрт қауіпсіздігін сақтау, қазандықтарынан жанғыш заттардың барлығын қойдырмау мақсатында осылай қызметкерлермен үгіт-насихат жұмыстары жүргізілуде. Дәл солай тексереміз, бірінші түсіндіру жұмыстарын жүргізіп кетеміз және де повторно келіп тағы да тексеріс жұмыстары жүргізіледі. Осы жылдың өзінде Батыр ауылдық округі әкімінің аппараты газ алдағыштарының 200 данасын алып, жағдайы төмен отбасыларға үй аралау барысында осындай өзіміздің жаңағы жағдайы төмен отбасыларға соны түсіндіріп келіп қазақ газ аймақпен бірлесіп қондырып беру жұмыстарын жүргіземіз. Біз де өзіңіз білесіз, 2019 жылы осы Батыр ауылында қайғылы жағдай болды. Соның алдын алу мақсатында жыл сайын төтенше жағдайлар департаментімен бірлесіп өзіміздің мамандарымызбен бірлесіп түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Бұл 100%-ға қамтылды деп айта алмаймын, өйткені жаңадан қондырылып жатқан үйлерде жағдай төмен отбасыларда кездеседі. Қондырылмағандар соны үй аралау барысында барлығына да қондырып көмектесіп жатырмыз. Алдағы уақытта да біз қазір өзіміздің экономика бөлімімізге ұсынысын беріп қойдық. Алдағы уақытта тағы да алып қондырып беретін боламыз барлығына. Жыл сайын біз алдын алу мақсатында ауылдың мамандарымызбен бірлесіп іште өзіміздің жүрмелі жиналыстар жасаймыз, сосын тұрғындарды жинап брошюра таратамыз тұрғындарға. Енді осындай жағдайлардың орнын алмас үшін мамандармен бірлесіп сосын ауылдың чаттарына да ауылдың әлеуметтік желілерге де үнемі шығарып тұрамыз. Осылайша Мұнайлы ауданы бойынша бүгінгі рейдтік шара барысында 30 үйге газ талдау датчигі орнатылды. Жалпы өңірде 2019 жылдан бастап халықтың әлеуметтік осал тобына жататын тұрғын үйлерге 8500-ден астам газ талдағыш орнатылған. Мамандар бұл жұмыстар әлі де жалғасатынын жеткізді. Бұл жұмыстар тек қана өрт қауіпсіздігін алдын алу тек қана акция аясында емес, бізде жылдың басынан бері жүргізіліп келе жатыр. Осы 7 ауылдық округте өткен жылы 800 дана газ анализатор алып, әлеуметтік осал топтарына біз бердік, тарапты қондырып, оның да қазір тұрғындар өз пайдасын көріп жатыр, қауіпсіздігін. Сонымен қатар жылдың басынан бастап барлық 7 ауылдық округ бойынша осы аудан төтенше жағдайлар бөлімімен бірлесіп
арнайы өрт қауіпсіздігін сақтау туралы, оның талаптары туралы үгіт-насихат жұмыстары одайы жүргізіліп келе жатыр. Арнайы комиссиямен бірігіп Қазтрансгазаймақ мекемесі бар аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімшісінен газ инспекциясы арнайы штат берілген сол мамандар арқылы бұл жұмыстар жылдың басынан бері жүргізіліп келе жатыр. Енді мына біздің барлық жұмыстарымыз осы өрт қауіпсіздігін мына тұрғын үйлерде алдын алу болып табылады біздің жүріп жатқан жер. Бұл насихат жұмыстары үнемі жүргізілетін болады. Және де арнайы жадынаманы тиісті жазылған қауіпсіздік туралы текстерді біз ауыл, қазір барлық ауылдарда білесіздер, чаттар бар ауылдардың, соған таратып мүмкіндігінше түсіндіріп отырамыз. Ал жаңағы әлеуметтік осал топтарына газ анализатор алу жұмыстары жыл сайын жүргізіліп келе жатыр. Мысалы, өткен жылы 800-дің үстінде алдық. Биыл тағы 800-дің үстіне алайын деп отырмыз. Келесі жылға да тағы бюджеттік өтініміз бар қаржы бөлігі. Бұл жұмыстар өз жалғасын табады. Статистикаға сүйенсек, өңірде тіркелген төтенше жағдайлардың 95% өрт оқиғасы, ал оның 45% тұрғын үйде тіркелген. Бұл көрсеткіш былтырғы жылмен салыстырғанда 10%-ға көп. Бірінші орында тұрғын үйлерде отырмыз. Тұрғын үйлердегі өрттердің саны 19%-ға көбейіп отыр. Екінші орында автокөліктердегі өрт. Бұл автокөліктердегі өрт 15%-ға көбейіп отыр. Жалпы енді барлық осы бағытта автокөліктердегі, осы тұрғын үйлердегі өрттердің алдын алу мақсатында осы төтенше жағдайлар департаменті бар, жаңа айтқан жергілікті атқарушы органдары бар, Қазтрансгазаймақ, РЦКУ дейміз, волонтерлар бар, барлығымен бірігіп осы ауқымды жұмыстар, түсіндірме жұмыстар жүргізіліп келеді. Енді өздеріңіз көріп отырғандай, жаңа басым бағыттары осы тұрғын үй секторындағы өрттің алдын алу, улы газдан сақтану, әр үйге жаңағы акцияның барысында әр үйге кіреміз, тұрғындармен жеке сөйлесеміз, түсіндіреміз, жаңағы газдың қалай пайдалану керектігін, оны бұзылған жағдайда кімге хабарлау керектігі. Енді одан бөлек жаңағы қазандықтар дейміз, мысалы қазандықтар қалай орналасқан, ол заңды түрде ма, заңсыз ба, ол жаңағы зауыттан шыққан қазандық па, ол әлі қолдан жасалған қазандық па, соның барлығын біз қарап түсіндірме жұмыстарын айтамыз. Әрине енді қазандықтардың ең басты жаңағы бір белгілері, қазандықтардың ішінде өкініш көрей біздің тұрғындарымыз көп жанғыш заттарын қояды. Бір адам кіре алмайтындай болады, соның салдарынан өрттер кездесіп тұрады. Енді соның барлығын түсіндіріп айтамыз. Енді осы акцияның барысында тек қана мұнайлы ауданында емес, қазіргі таңда барлық жалпы облысымыздың барлық қалалық аудандық деңгейлерінде өтіп жатыр. Енді күніне шамамен бір 100-200 үйді аралап шығамыз әр аудан бойынша. Сол аралау барысында сол жаңа түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Енді одан бөлек жаңағы өрттің салдарын айтып жатырмыз, енді осындай тұрғын үйлерде деп. Енді себептеріне келетін болсақ, өрттердің себептері басым көпшілік осы электр құрылғыларының ақаулығы, дұрыс тартылмағандығы солардан келеді. Енді одан кейінгі әртүрлі уже оттан абайсыз болу, балалардың жаңа отпен ойнауы да кездесіп жатады. Сол себепті барлық тұрғындардан сұрайтынымыз, өрттің алдын алу, жаңа улы газдың алдын алу мақсатында қандай да бір сұрақтар болатын болса, біздің төтенше жағдайлар департаменті бар. Әлеуметтік желілерде барлық жерде біздер тіркелгенбіз. Соларға тіркеліп, парақшаларға сұрақтарын қойып, бізден сол сұрақтарға жауап беруге біздер әрқашан дайынбыз. Есіктеріміз ашық. Одан бөлек тек қана төтенше жағдайлар департаментіміз, қалалық аудандық деңгейде төтенше жағдайлар басқарма бөлімдеріміз бар. Солардан да барып, барлық әр уақытта біздер дайынбыз. Сол түсіндірме жұмыстарын, сұрақтары болатын болса, соған түсіндіруге, егер жаңдай бір түсінбей жатқан сұрақтар, или бір жаңағындай Қазтрансгаз аймағы жақтан үлгермей жатырған болса, тағы бір сұрақтар болатын болса, біздерге хабарласа да болады, біз соларға шығып, сол сұрақты шешуге әрқашан дайынбыз. Жалпы биыл осы 10 айдың қорытындысымен 238 өрт тіркелді, соның 104-і тұрғын үйде. 95-і автокөлікте болып тұр. Оқыс оқиғаның алдын алу үшін жасалар бірден бір шара әрбір үйге орнатылуға тиіс газ талдағыш құрылғысы. Оның 9000-ға жуық орнатылып, іске қосылған, ойыл сатып алынған 1300 данасы қондырылып жатыр. Қазіргі таңда мына орнатылып отқан газ талдау орнатқыштарын дұрыс орнатылуын, қандай көлемде, енді жергілікті атқарушы органдардың бюджетінен қаржыландырылып отқасын, соны бақылауда ұстаймыз. Осы бүгінгі таңда төтенше жағдай департаментінің қызметкерлерімен қосылып, осы үйлерге тексеріс жүргізіп, талдау жүргізіліп, бақылауға алуында
авариялық өтінімдерді қабылдау бойынша жалпы 104 бәрімізге белгілі 104 телефон нөмірі арқылы халықтан келіп түскен өтінімдерді авариялық диспетчерлік қызмет біздің мекемеміздің қабылдайды, нұсқаулықтар өткізеді. Жалпы авариялық диспетчерлік қызмет біздегі халықтан келіп түсетін апаттық жалпы газға қатысты сұрақтарды бәрін орындауға тәулік бойына қызмет атқарады. Бұл түсіндірме жұмыстары Қарағай ауданында да өткізілді. Жалпы облыста бір күнде төтеншеліктер 4000-ға жуық тұрғынды қамти отырып, 1370 тұрғын үйді аралап шығып, жадынамалар таратты. Төтенше жағдайлар департаменті мамандары өрт қауіпсіздік ережелерін түсіндіру жұмыстарын жыл 12 ай жүргізіп келеді. Өйткені адам өмірін сақтау басты міндет.